саламатсыздар ма құрметті көрермендер де тоқсан сегізінші есеп сегізінші сынып алгебра тамыра баспасы квадрат үш мүшені көбейтіштерге жіктеңдер делінген жіктеп көрейік біріншісі x квадрат минус екі икс минус қырық сегіз жіктеу үшін біз оқулықта формула берілген ax квадрат плюс bx плюс с тең болады А жақшаның ішінде x минус x1, көбітілген x минус x2. Мұнда x1 деге, мен x2 дегеніміз квадрат түшімішенің түбірлері. Сөмен жүктемеш бұрын бірінші нөлге теңестіріп, квадрат түшімішені квадрат теңде оламыз. Квадрат теңде өлді. Шеш үшін бірінші дискриминант табатын бізге белгілі оқылықты формуласы бар. Бұл квадрат минус 4 атсы атын табайық сонымен бізде б ның орнында минус екі тұр минус екінің квадраты минус төрт көбейтілген аның ның орнында бізде бір тұр коэффициенті жазылмаса x квадраттың алдында бір және көбейтілген с минус қырық сегізге тең сонымен минус екінің квадраты төрт екі минус бар көбейтіндіде плюс болып кетеді демек төртті қырық сегізге көбейтеміз төртті қырыққа 40 жүз алпыс төртті сегізге ті отыз екі жүз тоқсан екі оған төртті қоссақ жүз тоқсан алты болады жүз тоқсан алты дегеніміз он төрттің квадраты және нөлден үлкен демек екі түбір бар X1-ші, бірінші екінші түбірлері минус б деп тұр формулада түбірлерін табу формуласын оқылықта минус оның орында минус 2 тұр формулада минус бар екеу плюс болады плюс минус түбір астында дискриминант дискриминант бізде 196 етін ол 14-тің квадраты демек түбір асты 196-тан 14 шығады 14-ті бірдестен қойық және бөлінген 2-а ағымыз бізде бірге тен демек 2-ні өзін жазамыз бірінші қосындысын алайын мен плюс минус деген жердегі 2-ні 14-ті қоссам 16 және 2 бар бөлшектің бөлімінде бөлшектің сызығы бөлу деген сөз 16-ны 2-ге бөлсем 8 демек 1-ті 1 ті 8 ге тең болды. Екінші 2-ден 14-ты азайтам -12 болады. Және 2-ге бөлсем минус -6 болады. Сонымен бізде 2 түбір болды. 8 және минус -6 енді көпшіктерге жіктейік. Формула бойынша көпшіктерге жіктеу А-ны қойған бірінші жақшаның алдында А бізде 1-ге тең. Демек бірді жазбайық қойсақ болады, x минус, x біріміз бізде 8 боптыр, минус 8, екінші шақшаға, x минус формулада және, алтының алдында минус бар, екінші түбірің алдында, минус 6 қатайын, 2 минус, 1 минус, плюс түбір, плюс 6 деп жазамыз, сонда біз, x квадрат минус 2, x минус 48, квадрат үшіншесін, x минус 8, қой x плюс 6, деп көбейтіштерге жіктедік тағы шығарып көрейік сонымен тағы да бесіншісін шығарайын үш x квадрат минус сегіз икс плюс бес бірінші нөлге теңістірейін 3x квадрат минус 8x плюс 5 тең нөл бізде квадрат теңді олды дискриминантын давамыз Ол квадрат минус 8 тұр бұның орында минус 8-дің квадраты минус 4 аны орында 3 тұр көптілігінш бұның орында сының орында 5 тұр минус 8-дің квадраты 64 болады минус 4 түшім 12 -дар, он екіні беске көбейтсек алпыс болады тең төрт төрт дегеніміз екінің квадраты және нөлден үлкен сонымен икс бірінші екінші түбірлері минус в формуладақ бізде минус сегіз минус пен минус плюсты береді сегіз плюс минус түбір асты дискриминанттан төрттен екі шығады өйткені екінің квадраты төртке тең түбір астын жазбай қойсақ болады сонымен екі шығады және екі а амыз үшке тең демек екіні үшке өтсек, алты бірінші қосындың та, табамыз сегізге екіні қосамын он алтыдан оң болады демек және қысқартып жіберейін екке, үштен бес болады осы күйде қалдырсақ болады немесе бүтін бөлігін ажыратсақ та болады осы күйде қала берсін келесі сегіз азайту екі сегізден екіні азайтсақ алты алтыдан алты болады алтыдан алты деген сөз 6 алтыға бөлсек бірге тең сонымен үштен 5 және бір болды түбірлер енді көбейткіштерге жіктейік а а деген формулада а ның орнында бізде үш тұр мұнда а квадрат плюс б плюс с дегенде иx квадраттың алдында тұрған коэффициент а деп берілген формулада демек а-ны жазамыз 3-ті жақшаның ішінде x тұрақты минус 3-тен 5. Бірінші түбіріміз, екінші түбіріміз x минус 1. Көпшістерге жіктедік. Бірінші x минус 1, екінші x минус 3-тен 5 депті орында науысырып жасысақ болады. Көпшістерің орында ауысқанымен көпетінің мәне өзгөрмейді. Тағы шығарып көрейік тағы алтыншысын шығарайын отыз алты икс квадрат минус он екі икс плюс бір бірінші нөлге теңестірейін квадрат үшмүшені сонда бізде квадрат теңдеу шықты түбірлерін табайын дискриминант табайын бірінші в ның орнында бізде минус он екі тұр минус он екінің квадраты минус төрт көбейтілген отыз алты көбейтілген бір минус оң өнім тері сан квадрат оң сан болады 12-ні 12-ге көтсеп 144 4-ті 36-ға көтейім 144 болады тең 0 0-ге тең болды демек бір ғана түбірі бар Сонымен x бірінші екінші 2 түбір деп жазбайық қоямыз, үйткен бір ғана түбірі болады. Дискриминант 0-ге тең болғанда өйткені түбір асты дискриминантқа нөл қойсақ нөлден нөл шығады нөлді санға қосып азайтқаннан санөз шығады сонымен минус в бізде минус он екіге тең вмыз минус пен минус плюс болады он екі көбейтілген амыз отыз алтыға тең екіні отыз алтыға көбейтеміз жетпіс екі қысқартайық он екіге қысқартсақ болады он екіге бөліп жіберсек бөлшектің алымыда бөлімде он екіні он екіге бөлсем бір жетпіс екіні он екіге бөлсем алты алтыдан бір болды демек сонда көбейткіштерге жіктейтін болсақ демек бұл екі өрнектің айырмасын квадрат болып тұр а бізде 36-ға тең 36, қатен, 36 формуладағы x бір икс екі дегенің орнына 1 бірді қоямыз сонымен бізде x минус тан бір екінші жақшада да x-6-тан бір болады немесе x минус 1 бірдің квадрат деп жазсақ болады 36 алты көбейтілген X минус алтыдан бірдің квадраты десек те болады қалған есептерді осылай шығарамыз тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар